2014 жылдан бастап Орал қаласында жаңадан рекреациялық аймақтары бар жаңа алаң салынатын болады. Аталмыш алаң 5-ші және 7-ші шағын аудандардың ортасында орналаспақ. Бұл туралы қалалық әкімдіктің мамандары мәлімдеуде. Негізінен аталмыш жоба 2012 жылдан бері ойластырылып келген. Оған бюджеттен 1,5 миллиард теңге қаржыда қарастырылыпты. Сонымен қоса аталмыш аудандарға Қадыр Мырзалы атындағы өнер үйі де әкімшілік нысанда ашылмақшы. Сондықтан да келешекте 5-ші, 6-ші және 7-ші шағын аудандар қаламыздың орталығына айналуда ғажап емес. Құрылыс жұмыстары 2 жылға деп жоспарланған. Биыл 1-ші жылы 2014 жылы әзірлік жұмыстары басталады. Инженерлік коммуникациялық жүйелер дайындалып, болашақта мына төселген асфальт плиталарды бұзбау үшін ең әуелі дұрыстап инженерлік жүйелерді жасатып алып, қажет жүйелерді көшіріп басқа жерге осы дайындық жұмыстары басталады.